Байдбек би даңғылында екі Opel автокөлігі соқтығысып қалады. Қатты соққыдан сұртүсті Opel жол жиегіндегі темір қоршауды қиратып, жолдан шығып кеткен. Апат салдарынан жарақат алғандар тіркелді. Оқиға орнына келген дәрігерлер жарақат алған азаматтарды жедел түрде ауруханаға алып кетті. Қазіргі таңда жол сақшылары мен апаттың мән-жайы анықталу үстінде. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген арнайы шара барысында жеңгетайлардың әрекеті әшкере болды. Міне мына азаматша күдікті ретінде ұсталғандардың бірі. Путилю бизнес, вы администратор, да? Ну, работник. Работник, администратор. Здесь, да, в данный момент заведуете, да? Временно. Да. Да. Вам зашли сюда девушки легкого поведения? Вызывали вам? Да. Сколько? По телефону вы вызвали, да? По телефону. А, будьте любезны. Вы получили деньги? Да. От девушки. Сколько? 1000. Будьте любезны. Добровольно выдайте, пожалуйста. Вы положите, пожалуйста, на. Саунаға келген демалушыларға жеңіл жүрісті қыздарды шақыртып, сол қызметі үшін ақалған тағы бір жеңгетай қылмыс үстінде ұсталып отыр. Осындай арнайы шараны жүргізу барысында саунаның қызметкері қолға түсті. Ол жеңгетайлық жолмен жеңіл жүрісті қыздан 1000 теңге алған. Айта кету керек, жыл басынан бері ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен жеңгетайлыққа қатысты 27 факті тіркелген. Соның 19-ына қатысты қылмыстық іс қозғалып отыр. У нас проходит рейдовое мероприятие. Вы администратор? Да, я. Как? Вы сегодня получили от девушки 1000 тенге? Да, наложил. Пожалуйста, будьте добры, любезные, добровольно выдайте. Күдікті азаматша қызметі үшін алған 1000 теңгесін өз еркімен полиция қызметкерлеріне берді. Енді екі жайт бойынша да Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 271-бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жалғасуда.